Ливан астанасы Бейрутта Израильдің әуе соққысынан қаза тапқандар саны 37 адамға жетті. Тағы 68 кісі жараланған. Бұл туралы араб елінің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Сондықтан билік құрбандар қатары әлі өсуі мүмкін дейді. Израиль халық көп тұратын жерді бомбылаған. Бұдан бірнеше сағат бұрын Хизбулла Израильдің солтүстік бөлігіне әуе шабуыл жасаған болатын.